қазақстандықтар үй сатып алуды азайтқан. Ұлттық статистика бюросының осы аптада таратқан мәліметіне қарағанда, елде бір жылда сатып алу келісімдерінің саны 64% төмендеген. Былтыр наурызда 68 мыңға жуық мәмілеге қол қойылса, осы наурызда тек 24 мыңнан астам келісім шарт жасалыпты. Бұған халықтың тұрмыс сапасы төмендеп, табысы азая бастаған айтпағанда, пәтерлердің қымбаттауы себеп болуы мүмкін. Статистика бюросы таратқан тағы бір ақпаратта, жаңа үйлердің бағасы бір жылда 9% өскені, ал қолданыстағы үйлер 7% қымбаттағаны жазылған. Оның үстіне биыл қаңтардан 7-20-25 ипотека бағдарламасының шарты өзгерген. Салдарынан жүздеген адам ипотекаға іліге алмай әлек. Данияр Қайыртай жалғастырады. 7-20-25 ипотека бағдарламасы 2018 жылдан бері жұмыс істейді. Әуелде бағдарламаны қаржыландыруға бюджеттен 1 триллион теңге қарастырылған болатын. Бұл сома осы жылдың ортасына қарай түгесіліп, бағдарлама жабылуға тиіс еді. Оның үстіне 2 жыл бұрын Ұлттық банк 2023 жылдан бастап экономиканы қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламаларға қатысуды біртіндеп тоқтату туралы жоспарын жариялағаны да есте. Бірақ былтыр жоспар сәл өзгеріп қалды. Кезектен тыс президент сайлауына түскен Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлау алды тұғырнамасында осы бағдарламаны жалғастырамыз деген пункт болады. Сөйтіп желтоқсанда Ұлттық банк қаулы шығарып, 7-20-25 басқаша тәртіппен 2029 жылға дейін жалғасатын жариялайды. Оны естігенде астаналық Еркегүл Амангелді қуанғаны рас. Өзі былтыр наурызда осы бағдарламамен үй аламын деп, екі бөлмелі пәтерге брон жасап, бастапқы жарнасын құрылыс компаниясына аударып қойған. Ал тұрғын үй кешенінің құрылысы аяқталып, құжаттары дайын болғанда, бағдарламаға бөлінетін бюджет шектеліп берілетінін біледі. Январдан бастап банкке бару үшін олар бізге әлсіз лимит жоқ. Лимит бітіп қалды. Келесі жолы лимит ашқан кезде ғана шақырамыз дейді. Лимит деп отырғаны әр 90-ға бөлінетін 25 миллиард теңге, яғни бір жылға бөлінетін 100 миллиард теңгенің өзі төртке бөлінеді. Бұл қаражатты бір келкі бөлуге және жыл бойы азаматтарды несиемен қамтуға мүмкіндік береді делінген Ұлттық банктің бізге берген ресми жауабында. Бірақ бұл азаматтарды банк алдында түнеуге мәжбүрлеп отырғаны оларға белгілі ме? Өткен кварталда таңертең 9-да ашылатын банктің алдында адамдар кешкі 9-дан бастап очередьке тұрып, жаңағы банктің алдында машиналарын қойып кезек күтіп жатыр. Сондай кезекте тұрғандардың бірі астаналық Айсұлу Бисембиева. Тізімде 130 адам болдық, соның 3-4-і ғана ипотекаға ілікті дейді. Енді кейбіреулер күдерін үзіп, басқа банктердің өнімдеріне жүгініп жатқан көрінеді. Әрине, қосымша жиған тергені барлары ғана. У кого была возможность, они пошли в ОТБС банк. Мүмкіндігі барлар отбасы банктің 30-а 70 деген жаңа бағдарламасына ауысып жатыр. Бірақ мен сияқтыларға ол қиын. Өйткені мен пәтер жалдаймын. Екі кішкентай баламды жалғыз өсіріп отырмын. Басқа да шығындарым жетеді. Сонда отбасы банкке қосымша тағы 10% қайдан табам? Айсұлу мен Еркегүл сияқты пайызы төмен ипотекадан үміттілер көп. Әлеуметтік желіде ашылған топтық чаттың өзінде 700-ге жуық адам отыр. Олар лимитті алып тастауды немесе бюджетті ұлғайтуды сұрайды. Ал Ұлттық банк шартты өзгертуге құлықты емес. 100 миллиард теңге сомасындағы жылдық лимитті ұлғайту немесе лимитті алып тастау туралы мәселені Ұлттық банк қарастырмайды. Жалпы алғанда мемлекеттік жеңілдетілген бағдарламалар нарықтық өнімдерге тұрақты балама болмау керек. Сондықтан олардың ұзақтығы мен бюджеті шектеулі болғаны дұрыс. Бұл мәселені жақында мәжіліс мінберінен көтерген депутат Дәулет Мұқаев бағдарламаны жүзеге асыру мерзімін созбауды ұсынды. Бұл бағдарламаны бір жақты етіп 29-ға дейін сағызша созудың қажеті жоқ. 25-ке дейін максимум 7-20-25 ол кезінде базалық мөлшерлеме біздің елде 9-25 болған кезде жасалған еді. Ал қазір базалық мөлшерлеменің өзі қанша 16-17%-ға жақындап қалды, иә? Көрдіңіз бе? Сол кезде бұл тиімсіз болып қалып тұр да Ұлттық банк үшін. Жыл басынан бері аталған бағдарлама бойынша 1,5 мыңнан астам несие беріліпті. Банктер 25 миллиард теңгені игеріп тастаған, ал бағдарлама іске қосылған 5 жыл ішінде шамамен 900 миллиард теңгеге 67 мыңнан астам несие рәсімделіпті. 7-20-25 бағдарламасының операторы саналатын Қазақстан орнықтылық қорының ресми өкілі бағдарлама 2029 жылға дейін жалғаспайтынын меңзегендей болды. Осының барлығы, лимиттердің барлығы осы Ұлттық банктің экономикадағы үлесін қысқарту, өзінің әсерін қысқарту аясында жүріп жатқан жұмыстар. Демек, бұл 7-20-25 бағдарламасы өзінің миссиясын аяқтауға жақындап қалды дегенді білдіреді.
Құрылыс компанияларының бірлестігі керісінше пайызы төмен ипотекалық бағдарламалардың шектелуі мен жабылуына қарсы, себебі қазірдің өзінде сұраныс аз. Ал елде салынып жатқан 600-ден астам тұрғын үй қолданысқа беріле бастағанда сұранысты қалай ынталандырамыз дейді. Мысалы, біз жылда өзіміз мынау қараймыз ғой, қалай Қазақстан бойынша, жалпы Астана бойынша халықтың сатып алу қабілеттілігі қандай деп. Сол кездерде бізде мынау мамырдан бастап 42-ке дейін азаятын. Енді биыл қарап отсақ, наурыздан басталып жатыр. Соған байланысты қазір мынау үй салып атқан мекемелердің де жағдайлары кібіртіктеп жатыр. Экономист Эльдар Шамсудинов мемлекеттік бағдарламаларға арқа сүйеп үйренген құрылыс компаниялары еркін нарықта жұмыс істеуге бейімделе бастауы керек дейді. Әйтпесе бағдарламалар тоқтаған соң тұрғын үй нарығы ғана емес, тұтастай экономика дағдарысқа ұшырауы мүмкін деп отыр. Льготное кредитование. Төмен пайызды несие беру тұрғын үй нарығындағы ахуалды қиындатып жатыр. Себебі құрылыс компаниялары сұраныстың өсуіне қарай бағаны көтере береді. Егер ондай кепілді сұраныс болмаса, нарықта бәсеке орнап, шаршы метр арзандайтын еді. Құрылысшылар бұл пікірмен де келіспейді. Нұрболат Бекетаев: құрылыс материалдары, түрлі қызметтер мен еңбек күші қымбаттап жатқан кезде үй бағасы түсуі мүмкін емес дегенді айтты. Құрылыс фирмасы жұмыс істегеннен кейін, үй салғаннан кейін бір пайда болу керек. Иә, қазір аспараттан пайда тауып отқан жоқ. Сондықтан да ол жаңағы бір шаршы метрдің бағасын көтеруге мәжбүр болады. Онда пайдасын айтыңызшы, бір шаршы метр бағасының. Енді 7-8% ғой. Салқын ақылға салсаң, нарық ойыншыларының мүддесі түсінікті, ал күні бұрын кезекке тұрып, түнімен банк есігін күзеткендерді түсінергім бар. Данияр Қайыртай, Олжас Берікбай, Ботагөз Исланқызы,